Ал түстен кейін полиция қызметкерлері жаяу жүргіншілердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында тағы бір маңызды акция ұйымдастырды. Жанды белгілер деп аталған шарада тұрғындарды жолдан өтерде сақ болуға үндеді. Еріктілер жол жиегіне жылдамдықты шектеу белгілерін ұстап шықты. Жол сақшылары үгіт құралдарын көрсетуден бөлек жаяу жүргіншілермен профилактикалық әңгіме жүргізді. Жол көлік оқиғасын азайту үшін мұндай акцияның маңызы зор, дейді мамандар. Жол қозғалысының барлық қатысушылары, оның ішінде балалар, жол қозғалысы жол жиегінде 60 және 40-20 жылдамдықты сектеу туралы ескерту белгілерін көрсетіп, және де жылдамдықты азайту туралы арнайы плакаттармен жол жиегінде тұрып, осы жүргізушілердің назарын аудару мақсатында жасап отырмыз. Сонымен қатар жаңағы жаяулар өту кезінде телефонды немесе құлаққапты алаңдамай, оның онсыз жол белгілерін қарап, жолды жол бөлігін дұрыстап өту туралы арнайы түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, жадынамалар таратудамыз.